Армардақтағы айын қадірменді спорт сүйер қауым өткен аптаның елеулі оқиғалары мен жағымды жаңалықтарын бөлісу үшін арнамызда қайта қауышып отырмыз. Алда әдеттегідей сыр спортының тағы бір жетісіне жол жүзетін боламыз. Хабар тізгінде мен Мақсат Кәрібай, біз бастаймыз. Облыс орталығында мұғалімдердің дәстүрлі спартакиадасы басталды. Биыл 5-ші мәрте ұйымдастырылған спорт додасына ел аумағынан 17 команда қатысып, өзара сынға түсіп жатыр. Былтыр Тараздағы турнирде топ жарған қызылордалық ұстаздар кезекті спартакиаданы сыр топырағында өткізу құқығын жеңіп алған еді. Міне, араға жыл салып байрақты бәсеке біздің өңірде жалауын желбіретті. Додада 14 облыс пен Астана, Алматы, Шымкент қалаларының командалары сақталып, салауатты өмір салтын қалыптастыруда белсенділік танытуда. Жалпы мыңға жуық мұғалім спорттың 5 түрі бойынша бақ сынап жатыр. Бұған дейін 4 рет өткізілді. Біздің Қызылорда облысының ұстаздары сол 4 мәртеде биік тұғырдан көрінді. Бірінші жыл 3-ші орын алса, екінші жылда 3-ші орын алды. Одан кейінгі жылы 2-ші орын алып, былтыр Тараз қаласында өткен сайыста бәйгеміз биік болып, 1-ші орынды жеңіп алдық. 7 аудан, 1 қаладан арнайы осы спортшыларды іріктеп алып, дайындық жұмыстарын тыңғылықты жүргіздік. Енді командаларымыз сақадай сай деп айтсақ болады. Жол қатынастарына байланысты Павлодар, Шығыс Қазақстан, Қостанай қалалары келе алмай қалды. Қалған облыстардың барлығы қатысып отыр сайысқа. Спартакиадада командалар волейбол, футзалдан сайысқа түседі. Сондай-ақ биылғы жарыстар тізімінде ұлттық спорт түрлері де бар. Епті ұстаздар бес асық ойнаса, мерген мұғалімдер асық атады. Ал жүйрік ойлы оқытушылар тоғызқұмалақ ойынынан өзара мықтыны анықтайды. Алдағы уақытта осы ұлттық ойындарымызды көптеп қоссақ деп жатырмыз. Арқан тартысымыз бар. Сонымен қатар енді келесі жылы біз алғашқы әскери дайындық пәнінің мұғалімдері бар ғой. Солардың да арасында осы спорттың үш түрін қоссам деген ұсыныс пікірлері білдіріп жатырмыз. Олар мылтықты ату, оны шашып жинау, сосын арнайы өзінің киімдерін киіп шешуден арнайы жарыстар, осыларды да қоссақ деп жатырмыз. Жарыс Евразия мұз айдыны спорт кешендері мен жаңадан ашылған теннис орталығы нөмірі 2-ші жасөспірімдер спорт мектебінде қатар өтіп жатыр. Шынықсаң шымыр боласың деген ұранды ұстанған ұстаздардың спортқа деген құлшынысы жоғары. Біздер Маңғыстау облысынан келдік. Осы Қазақстан Республикасының мұғалімдер арасындағы спартакиадасына барлық виттен 72 спортшыларымызды алып келдік. Құрамда өзгерістер бар. Қазір деңгейі жоғары. Осы ойынға біздер қатты дайындалдық. Бір жақсы орын алатын шығармыз деген үміттеміз. Дүбірлі дода 2-ші қарашаға дейін жалғасып, жеңімпаздар мен жүлдегерлердің есімі сол кезде белгілі болмақ. Айта кетейік, 1-ші орынға 700 мың теңге, 2-ші орынға 500 мың, ал үздік үштікті түйіндегендерге 300 мың теңге тігіліп отыр. Сырдария ауданында Алтын күз 2024 ауыл спортшыларының облыстық спартакиадасы өтті. 4 күнге созылған дүбірлі додаға 1000-нан астам спортшы қатысып, спорттың 16 түрі бойынша бақ сынады. Ауыл ауданының командасы Әлжан Қолбай шалғында ауыл ауданының дене спортшы және туризм бөлімінің басшысы. Ауыл спортшыларының облыстық спартакиадасы биыл 37-ші рет жалауын көтерді. Ашылу рәсімінде аймақ спортының дамуына атсалысып жүрген сала мамандары мен спортшылар сап түзеп, салтанатты шеруге шықты. Шарада аудан әкімі Берік Сәрменбаев пен облыстық дене шынықтыру спорт және туризм басқармасы басшысының орынбасары Жігер Аякешев жарысқа қатысушыларға сәттілік тілеп, сыр спортындағы серпінді бастамаларға тоқталды. Соңғы жылдары аймағымызда заманауи спорт нысандары көптеп бой көтеруде. Спорт саласы бойынша 2023 жылы 13 спорт кешені салынса, оның біреуі Бесарық ауылында бой көтерді. Ал биыл аймақта 10 спорт кешенінің құрылысы басталды. Бұқаралық спортты дамыту бағытында атқарылып жатқан айтулы жұмыстардың нәтижесінде аудан тұрғындарының 39% тұрақты спортпен шұғылдануда. Мерекелік шарада аудан тұрғындары мен жарысқа қатысушылар ерекше сәттің куәсі болды. Байрақты бәсекелерде ел намысын қорғап жүрген сырдариялық спортшылар орталық саябақтан стадионға дейін жүріп өтіп, Алтын күз 2024 спартакиадасының алауын жақты. Облыстық спартакиада бұқаралық спортты дамытуға, ауыл спортшыларын қолдауға бағытталған. Дәстүрлі додада аудандардан іріктеліп келген командалар спорттың 16 түрінен бақ сынады. Жарыс Тереңөзек кентімен қатар Нағи Ілиясов, Шаған, Ақжарма ауылдарында өтті. Мәселен, Нағидағы спорт кешенде үстел теннисіне қатысушылар өзара мықтыны анықтаса, қол добының шеберлері Шаған ауылында шеберлік байқасты. Қазалық спортшылар мен Жаңақорған командасы финалда кездесіп, жаңақорғандықтардың мерейі үстем болды.
Мен өзімнің гандболға қатысып жүргеніме 9 жыл болды. Қазіргі таңда өзім тренер болып жұмыс жасаймын. Соңғы 5-6 жылда өте жақсы гандбол дамыды. Қол добы, ауылдың қыздары жақсы өсіп жатыр. Чемпиондар көп гандболдан. Ал Ақжарма ауылында ұлттық ат спорты ұлықталды. Білекті жігіттер аударыспаққа қатысса теңге алуда жылқыны жалына жармасқан шабандоздардың ептілігі сыналды. Көкпар ойынында Шиелі ауданы мен Жаңаорғандық балуандар көпшіліктің делебесін қоздырды. Нәтижесінде шиелілік жігіттер жеті салым салып жарыс жеңімпаз атанды. Көкпарды басып арыда беріде шауып отыр. Әрекет бәрекелді міне. Осы ұлттық ат спорт түрлері осы спорт болып танылып, осы спартакиадаға қосылғалы бері биыл осы 14-ші рет қатысып отыр. 14-тің енді осы жылды қоспағанда 13-ші рет жеңімпаз атанып отыр ұлттық ат спорт түрлерінен. Осы жерде Жаңаорған ауданында енді өз ұлттық спорттан жаңағы жаттықтырушылар сонда жұмыс жасайды. Биылғы жылдың жаңа көшпенділер ойынына 4 спортшылар қатысты. Соның ішінде мына көкпардан шабандозымыз әлем чемпионы Асқар Нұрлыбек деген палуанымыз сол көкбөрі спорт түрінен қатысып күміс жүлдеге ие болды. Спартакиадаға қатысушылар сондай-ақ асық ату, бес тас, кіртасын көтеру, футбол, волейбол, баскетбол, қашықтыққа жүгіру, секіру секілді спорт түрлерінен сынға түсті. Соның ішінде бес асықта аралдық спортшылардың мерейі үстем болды. Асық атудан сырдариялықтар мергендігімен көзге түсті. Осы алтын күміс спартакиадасына қатарынан 6 жыл қатысып отырдық. Жылда финалдық ойында да бірінші орын, бірде екінші орын алып жүрдік. Осы ұлттық спортты әртүрлі оқушыларымызға тәрбиелеп, осы ата-бабаларымыз ойнаған спортты үйретіп, дамуына үлес қосып жүрдік осы 5-6 жылдың көлемінде. Құдай қаласа, осы ұлттық спортты алдағы уақытта да дамытамыз деген ойдамыз. Ал балуандар 8 салмақ дәрежесі бойынша белдесті. Қазақ күресінен болған жарыста жалағаштықтар қарсыластарын айқын басындықпен жеңіп, жеңіс тұғырынан көрінді. Қазақ күресі сыр елінде өте жақсы дамыған, оны өздеріңіз білесіздер. Оның ішінде именно мына Жаңақорған ауданы, Шиелі ауданы, Қармақшы ауданы өте жақсы дамыған. Әр ауданның өзінің мақтаныш спортшылары бар, әлем чемпиондары, Азия чемпиондары, әлем біріншілігінің қола жүлдегерлері. Былтыр осы Шиелі ауданында өткен кезде Жалағаш ауданы бірінші орын алды. Қармақшы ауданы екінші орын алды, Жаңақорған ауданы үшінші орын алған тұғын. Енді биыл сол Шиелі ауданы өзінде Шиелі төртінші орын алған тұғын. Енді биыл 1-2-де Жалағаш пен Шиелі ауданы келе жатыр. Ерекше дайындықпен келіп тұр осында. Ерекше өте жақсы дайындықпен келген. Сонымен 4 күнге созылған сайыста жалағаштық спортшылар көп ұпай жинап көш бастады. Ал Жаңақорған ауданы 2-ші Сырдария командасы 3-ші орынға ие болды. Жарыс жеңімпаздары мен жүлдегерлері арнайы кубокпен марапатталды. Айта кетейік, Алтын күз 2025 ауыл спортшыларының облыстық спартакиадасы енді Жалағаш ауданында өтетін болады. Спорт табандылық пен талаптың тұтас көрінісі. Қармақшы ауданы Дүрөңғар ауылының азаматы қарапайым мұғалім Серік Молдабек үйінің ауласынан шағын спорт зал салып, ауыл жастарын каратэ спортына баулып жүр. Жаны жайсаң жанмен шағын залда шыныққан чемпиондар туралы тілшіміз тарқатады. Серік Молдабеков дене шынықтыру пәнінің мұғалімі. Мектепте оқушыларға шығыс күресінің қыр-сырын үйретеді. Алайда Дүрөңғар ауылындағы білім ұясының спорт залы шағын. Балалардың бәрін бір мезетте қамту мүмкін емес. Сондықтан жаны жайсаң жан қолда барды ұқсатып, өз үйінің ауласын спорт кешеніне айналдырыпты. Екі бөлмелі жаттығу залының қабырғасын жалғыз өзі қалаған. Бүгінде мұнда елді мекендегі 70-ке жуық оқушы шеберлік шыңдап, түрлі жарыстардан олжалы оралып жүр. Әдепкіде қиындау болды. Жаттығатын жер жоқ болды. Садиктерін тоқтап қалған садиктің бөлмелерін пайдаландық. Одан қалды 3 бөлмелі аптеканда спорт залы қылған кезеңдер болды. Сол кезеңдердің бәрі қазір артта қалды. Ең бастысы осы ауыл жастарын көтеру, спортқа деген құлшыныстарын арттыру мақсатында осы аштым. Бұрынғы бітіріп кеткен студент оқушыларым бар, ауыл жастары бар. Үлкен көмек жасап, асар жасап, фундаментін құйып, кесегін бір өзім өріп шықтым шындығына келгенде, мақтанғаным емес бір жағынан. Осы балдар үшін деп 2 жыл көлемінде салып бітірдім. Спорт маманы шағын залды іске қосқанына 10 жылға таяпты. Осы кезге дейін 300-ге жуық шәкірт тәрбиелеген, алды халықаралық додаларда олжалы болды. Шыны керек, каратэ-до спорты адамды ептілік пен шыдамдылыққа баулиды. Әрине, мұнда шеберлік шыңдаған оқушылардың барлығы бірдей кәсіби спортшы болмасы анық.
дегенмен бой түзеп, ой түзеп, дұрыс азамат боп қалыптасар анық. Ең бастысы жастарға жол көрсетуді көздеген азамат еселі еңбегіне ақы сұрамайды. Ағайымыз бір жақсы жер ешкімді бөлмейді, өз баласындай көреді. Мынандай аяда жерді дайындалып жатсақ та, талай чемпион шығарып жатыр, талай облыс олимпиадаларға қатысып жатыр ағайымыздың арқасында. Ағайымызға көп-көп рахмет. Бас иеміз. Бұл спорт залда жаттығу жасап, талай жарыстардан бірінші орын алып шықтым. 4 жарысқа барып, 4 алтын медаль алдым. Біз болашақта кең жаттығу залда жұмыс жасағымыз келеді. Сикошағайдың мақтанышы болу біздің арманымыз және осы ауылымыздың, ауданымыздың, облысымыздың атын шығару мақсатымыз. Жаттығу залында гыртасының түр түрі бар. Физикалық шеберлікті шыңдайтын бірнеше құрылғы қойылған. Кейіпкеріміз мұның бәрін өз қолымен жасапты. Яғни жарамсыз жатқан трактор мен ауыр жүк көліктерінің бөлшектерін кәдеге асырған. Осылайша қиыннан қиыстырып, жастарды жақсылыққа үйістіріп отыр. Атана өзіне сенімге кіргеннен кейін ба, әлде балдардың қызығушылығына арқасында ма, балдар әкеле береді ата-аналар. Міне бала сізге тапсырдым. Қазақта бір мақал бар ғой. Ет сенікі, сүйегі менікі дейді ғой. 6 жастан бастап кішкентай балдар тәрбиелеп келатырмыз, бірақ баламен жұмыс істеу оңайға соқпайды. Қарап отсап, әр мамандықты шын сүйген адам, оны ары қарай дамыту үшін кез келген қиындықтар жеңіп шығуға болады екен. Кезінде бізде мүмкіншілік болмады. Осы қайтсем де әйтеуір кезінде мен көре алмадым ау деп, қазір енді артына келатқан шәкірттерім көрсін деп жұмыс жасап жатырмын. Еңбек уақыт жеңіс. Ауыл жастарын спортқа баулыған азаматтың басты бағдары осы. Айта кетерлігі, темір терсек көтерсе де, талай тұғырды бағындырған Дүрөңғар ауылының спортшылары үшін қуанышты жаңалық. Елді мекеннен су жаңа спорт кешені салынып жатыр. Көптен күткен нысан іске қосылса, аядай ауылдан әлі талай тарлан түлеп, көк байрақты төрге тұтарына сенім мол. Футболдан Қазақстан чемпионатының 24-ші туры қорытындыланды. Нәтижесінде алматылық Қайрат турнирлік кестеде көш бастаса, Қайсар Түркістанның Тұранынан басым түсті. Алдыңғы ойында Шахтерді ойсыра тұтқан Қайсар Түркістанға қайраты тасып барды. Онысы алаңда анық байқалды. Әдегеннен қайта-қайта қауіпті шабуылдар ұйымдастырып, Тұранның қақпасын торуылдаумен болды. Барша бойшаң ойыншылардың барлығы айбалаңда жүрген көрдіңіздер қақпаға бақталған соққы! Өз жарты алаңнан шыға алмай қалған алаңгерлері бірінші таймның орта тұсында ойынға қайта оралғандай көрінді. Қайсарға қарымта шабуылға шығып, Сикачты әбігерге түсірді. Тұранның батыл қадамдарына біздің командада қайсарлықпен жауап қатты. Алма-кезек соққылар әрі қарай қақпашылардың қарсы болды. Туман Әзілдаев қазіргі соқпенге берілген пас және Камени! Бірінші таймда есеп ашылмады, ойынның екінші бөлігі де тең басталды. Тек 71-ші минутта бұрыштамадан көтерілген доп тұрандық қорғаушы Иван Хамуханның қолына тиіп кетіп, қарсыластың қақпасына пенальти белгіленді. 11 метрлік айып добын Айбар Жақсылықов сәтті орындады. Гол! Құрметті достар, Айбар Жақсылықов бұл ойында да қанжығасын голмен майлады. Қазір Айбардың айып добы матчтың тағдыр шешті добы болды. Одан кейін Тұран ойыншылары таразы басын теңестірмек болғанмен онысынан ештеңе шықпады. Қорытынды есеп 1-0, дала қасқырлары сырт алаңда минималды есеппен жеңіске жетті. Кезекті шұрпайдан соң Қайсар 8-ші орнын сақтап қалды, ал Тұран болса 12-ші орынға сырғыды. Ендігі кезекте Қайсар 2-ші қараша күні тағы да сырт алаңда Қызылжарға қарсы ойнайды. Құрметті көрермен, бәйгенің бүгінгі айтары осы. Ал мен сіздермен келесі аптаға дейін қоштасамын. Бәйгедегі бәсіміз биік болғай.